Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Акош. Достар, бүгінгі видеода мен қала салатын боламын. Бұл бірінші үйім. Біз бұған қазір обзор жасайтын боламыз. Міне, осындай қала салып дамытатын боламын. Бірінші үйім, міне. Бұл енді шағын ғана, кішкентай. Мұнда кухнямыз бар. Біз қазір жасамаған жерді бірге жасаймыз. Мына жерге мыналарды қойып тастайық. Керек емес, мынасын тастайық. Міне, бізде мұнда ұйықтайтын төсек. Оларға бізге есік қою керек. Мында былай и мында былай. Ал біз келесі екінші этажға өтсек, мұнда біз бәріміз тамақ ішеміз. Мұнда басқа нәрсе жасаймын деп шештім. Ал енді жетпей қалды. Бұл жерге не істейтін боламыз? Ойланамыз. Бұл жерге де ұйықтайтын қылып қойсақ, біртүрлі болып кетеді. Бұл жерге ұйықтайтын төсектер қоя салайық. Мынасын. Бізде мұнда балкон, әдемі вид, көрініс. Біз ар жаққа барып қайтайық айтпақшы. Мен ар жаққа барып көрмеппін. Келесі видеолар, видеоны күтсеңіздер, лайк басып, мені, ойбай, мені 50 немесе 100 подписчикке жеткізіп тастаңыздар. Сол кезде мен күнде видео шығаратын боламын. Бізде мұнда осындай зат бар екен. Қараңыздар, мына үй алыстан осылай көрінеді. Әдемі, иә, достар. Бүгінгі видео қысқаша болса, ренжімеңіздер. Сіздермен болған мен, Акош. Ал аман сау болыңыздар.